Қалада екі жігіт темекі беруден бас тартқаны үшін ер адамды соққыға жақты. Оқиға қаңтардың 4-ті күні түнгі мезгіл шамасында болған. 36 жастағы ер адамнан екі жас жігіт темекі сұраған. Бас тартқаны үшін олар тәжірибелерін үшін бірден тепкінің астына алған. Полиция қызметкерлері жедел шаралар жүргізу барысында 22 және 25 жастағы екі күдіктіні анықтап ұстады. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293-бабына сәйкес бұзақылық бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды.